Екібастұз қаласының жылу орталығында жөндеу жұмыстары қалай жүріп жатыр? Тұрғын үйлер алдағы жылыту маусымына қаншалықты дайын? Бұл мәселе облыс әкімінің қатысуымен құрылған жедел штаб отырысында талқыланды. Толығырақ келесі материалда. Также на тыловой стенке смонтировали коллективные пистоны, трубки, а вот это вот приварили. Воздуховоды, они у нас проверены там. Өткен жылдың қақаған аязы Екібастұзтықтар үшін оңай болған жоқ. Қылышын сүйреген сақылдақ аязға кеншілер қаласындағы жылу желілері төтеп бере алмаған еді. Қазір мұнда жағдай қалыпты. Екібастұз жылу станциясында жылу маусымына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Жұмыс барысын өңір басшысы қадағалап, нысандарды аралады. У нас по графику отставание есть? Нет. Жөндеу жұмыстары кесте бойынша жүріп жатыр ма? Кесте жоспар бойынша атқарылып келеді. Түтін шығару мұржасында опырылып қалған бір бөлігіне материал сатып алдық. Тамыздың 4-ті күні қалаға жеткізіледі. 12 күн ішінде өндеп, 16 тамызда түтін шығаратын бөлімнің шатырын қалыпқа келтіреміз. Жөндеу жылу станциясының нөмір 11-ші, 12-ші, 13, 14, 15 қазандық агрегаттарында жүріп жатыр. Жауаптылар шаһар тұрғын үйлеріне жылу 20 қыркүйектен беріле бастайтынын айтады. Для запуска первоначально нам в отопительный сезон, когда мы... Ауа райына байланысты үйлерге жылу беру маусымын 20-шы қыркүйектен жеткізе бастаймыз. Бастапқыда әрине әлеуметтік нысандар қамтылу керек. Бұл үшін неше қазандық жұмыс істеу керек. Екі жеткілікті, бір пеш резервте болмақ. Бұдан кейін өңір басшысы жедел штаб отырысын өткізді. Онда станцияны жөндеу және тұрғын үйлерді жылыту маусына дайындық барысы пысықталды. Шілденің 24 мен 26 күндері аралығында кеншілер қаласында гидравликалық сынақтар өткен. Желілердің 21 жерінде ақау анықталып жойылған. По внутриквартальным сетям, по текущему ремонту, по гидравлическим испытаниям. Гидравлические испытания... Текущая ситуация какая по ним? На сегодняшний день уже 21 повреждение. 21 зақым жойылды. Оның ішінде ақау 3 магистральдық желілерде болған. Қазір біз нөмір 7-ші жылу магистралінде қарқынды жұмыс істеп жатырмыз. Онда да тағы 4 зақым анықталды. Мерзімінде уақытында аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Бұл арқылы қала тұрғындары толықтай ыстық сумен қамтылады. Тамыз айының соңына дейін 4 жылу магистралін қайта жаңартуды аяқтау жоспарлануда. По ТМ-5, 8, 12 у нас уже исполнение там порядка 80%. Нөмір 5 пен 2-ші жылу магистралінде жөндеу 60-80% жөнделді. Техникалық бақылау нысандағы жұмыс барысын қадағалап отырады. Ежедневно контролируем ход работы. Қазір Екібастұздың 690 үйінің 624-ті жылу қабылдауға дайын. Коммуналдық қызметтермен бірлесіп, көпқабатты тұрғын үйлердің ішкі жүйелерін тазартуда. Облыс әкімі өз кезегінде жауаптыларға жылыту маусымына дайындықты қарқынды әрі сапасын төмендетпей ерекше бақылауды ұстауды тапсырды. Жылу маусымының кезеңіне қажетті бүкіл шараларды күрделі бақылауды ұстау керек. Және де мен өзімнің бірінші орынбасарыма тапсырам. Қасар Айтбекұлы, Аяу Ахметовпен сіздер бүкіл жұмысты ұйымдастыру керексіздер. Мына атқарылып жатқан жұмыстардың бәрі өте маңызы зор. Әрине қазір Екібастұздың тұрғындары бәрі бізден күтіп отырғаны тек оның сапалы жылу. Жаз бойы ыстық су отырды. Көбі енді ыстық су отырды. Сондықтан оның бәріне көнді, шыдады. Енді әрі қарай осыны жылуды сапалы түрде жеткізу керекпіз. Екібастұз қаласы әкіміне әлеуметтік нысандарда дайындық жұмыстарын қатаң тексеру керектігін айтты. Үйлерден басқа жаңағы әлеуметтік нысандарда дайындық жұмыстарын ешкім сұраған жоқ. Сол бойынша өздеріңіз жиналыс өткізіп, бүкіл мектептер, жаңағы балабақшалар, солардың бәрі осы алдымыздағы маусымға жылу маусымына дайын болу керек. Сондай ақ өңір басшысы тамыз айының соңына дейін гидравликалық сынақтардың қорытындысы бойынша анықталған зақымдарды жоюды тапсырды. Әйгерім Тоқпанқызы, Ертіс Ақпарат, Екібастұз қаласынан.